Тәуелсіздік мерекесі биылда әрбір оңтүстік қазақстандық үшін жақсылықтың жаршысы болды. Шаруалары жеміс пен бау-бақшадан рекордтық өнім жинады. Өңірдегі демографиялық өсімнің арқасында халық саны 3 миллион адамға жуықтады. Сондай-ақ Түркістан, түркі әлемінің мәдени астанасы ретінде өзіне жүктелген мәртебелі міндетті абыроймен атқарып отыр. Ала жазай тынбай еңбек еткен бағбандар тәуелсіз ел тарихына биыл тұңғыш рет 120 мың тонна жеміс теріп алды. Шаруалар мұндай табысқа озық технологияларды пайдаланудың арқасында қол жеткізді. Бүгінде өңірде 58 мың гектар алқап тамшылатып суарылады. Бұл еліміздегі осындай технологияға негізделген егіс алқабының 72%. Одан бөлек тағы 1 миллион 300 мың тоннаның бақша өнімі жиналды. Ауа райы биыл әдемі болды. Осы ауа райына байланысты мынау жүзімдерді биыл жақсы өнімдері. 2 кило, 3 килоға шейін өнім беріп жатыр бір шағының өзі. Тәуелсіздік жылдарының ішінде өңір халқының саны да өсті. Бүгінде 3 миллионға жуықтайды. Нақтысы 2 миллион 837 мың. Олардың 45% қалада тұрып жатса, жартысынан көбі ауыл аймақтың өсіп өркендеріне үлес қосып жүр. Табиғи өсімнің арқасында жыл сайын халық саны 65 мың адамға көбейіп отыр. Ана өлімі 47%-ке төмендеді. Былтырғы жылы республика бойынша бірінші орында болатын болсақ, биыл республика бойынша 9-ші орынға түстік. Нәресте өлімі де төмендеді. Онкологиялық аурулар, жүрек-қан тамырлар аурулары, туберкулезден болатын өлім-жітім барлығы азайып жатыр. Мәдени астана мәртебесіне ие болған Түркістан биыл түркі жұртшылығының ынтымағын одан әрі бекемдей түсті. Театр өнері мен би фестивалі, опера жұлдыздардың концерті, ақындар айтысы, күлкі жәрмеңкесі, сөйлеушілер көрмесі, ақын жазушылардың кездесулері. Түркістан төрінде жыл бойына осындай 40-қа тарта түрлі шара өтті. Соның арқасында бауырластық, достық нығайды. Түркілік мәдениет пен өнер әлемге танылды. Іргесі бекем, тұғыры биік тәуелсіздігіміздің арқасында өңірдің тұрмыс тіршілігі жақсарып, қашты дамып келеді. Келер жылы облыс қазынасы тағы 32 миллиард теңгеге өсіп отыр. Соның есебінен ауыл аймақтарда 320 әлеуметтік нысан бой көтермек. Бұл өңір халқының тұрмысын жақсартумен бірге тәуелсіз еліміздің күш қуатын еселей түсетіні сөзсіз. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, оңтүстік Қазақстан облысы.